Сәлеметсіздер ме, балалар? Біз енді жаңадан бір тақырып тарауды бастаймыз, иә. Бұл жылу құбылысы. Өтетін тақырыбымыз жылу мөлшері, меншікті жылу сыйымдылық деген тақырыпты өтеміз қазір. Вот біз мысалы бір затты қыздырайық. Біз заттардың агрегаттық күйі, үш түрлі агрегаттық күйі білеміз, иә, қатты, сұйық, газ. То есть олардың температурасын көбейте берсең, қатты зат балқиды, одан кейін ол сұйық қайналады, сұйықтан кейін қайнайды, одан кейін буға айналады. Біз осы процестегі температураның өзгерісін уақытқа тәуелді графигін салып көрейік, да? Біз бұлай график салатын болсақ, міне. Мынау вертикаль өсі бойынша дененің температурасы, да, заттың. Горизонталь өсі бойынша тау әрпімен белгіледім, ол уақыт. Сонда мысалы біз мұзда келдік, қыстың күні даладан мұзда келдік, ол минус температурада болады, иә, мына жерде ол нөл температура ғой. Минус температурада біз оған сырттан жылу береміз. Қыздыра берсек, оның температурасы жоғарылай береді, жоғарылай береді, жоғарылай береді. Вот 2 деген нүктеге келгенде, бұл оның балқу температурасы, мұздың білеміз, 0 градус, иә. Ол балқиды. Пока ол балқып біткенге дейін оның температурасы өзгермейді. Вот 2-ден 3-ке дейін ол жаңағы балқу процесі болады. Енді 1-ден 2-ге дейінгі процесс ол қатты заттарды қыздыру болады, иә. Оған кеткен жылу мөлшері Q1-ден 2 ол С, Q көбейтілген, M көбейтілген дельта Т. Мынау қатты заттың меншік жылу сыйымдылығы С, M дельта Т деп айтамыз ғой. Мынау оның массасы, мынау ол температураның айырмасы, мына екі жердегі, да? Ал екінші процесс 2-ден 3-ке дейінгісі, ол балқу болды. Қатты зат балқып біткенше температурасы өзгермейді. Оған кеткен жылу Q2 де 3 дегеніміз ол лямбда көбейтілген ем болады. Лямбда ол меншікті балқу жылу деп аталады. Солай ма? Енді осыдан ары қарай, енді 3-тен 4-ке дейін ары қарай қыздыра берсек, 3-тен 4-ке дейін ол сұйық қызады, да? Сұйық қызады. 3-тен 4-ке дейін сұйық қызады. Қызған кезде оның жаңағы температурасы жоғарылайды. Жоғарылайды. Вот температура 3-тен 4 дегеніміз сұйықты қыздыру болады. Вот мына жерде қарайтын болсақ, 3-тен 4 сұйықты қыздыру, оған кеткен жылу мөлшерін тапсақ, Q3-те 4-тің ол тоже СМ дельта Т болады. Бірақ бұл жердегі С ол сұйықтың меншікті жылу сыйымдылығы болады, иә? Сұйықтың меншікті жылу сыйымдылығы болады. Вот мына жерде жаңағы 4 деген нүктеге келгенде, бұл нүкте ол жаңағы сұйықтың қайнау температурасы, мынау. Вот мына жерге бүйтіп жазып қоямын, мен Т қайнау температурасы. Суда болғанда ол 100 градус дейміз. Осы кезде ол қайнай бастайды. Қайнап жатқан кезде оның температурасы тоже өзгермейді. Мына көрініп тұр. Былай горизонтал тұрған линия, ол значит температура өзгермейді дейміз. 4-тен 5-те сұйық қайнайды, немесе буға айналады дейміз. Сұйық қайнап, буға айналып жатқан кезде оның жаңағы алатын жылуы Q4-те 5-і, ол RM болады. R дегеніміз меншікті булану жылу деп аталады. Ол M дегеніміз жаңағы сұйықтың массасы деген сөз. Солай ма? RM болады. Енді одан кейін ары қарай жаңағы 5 деген нүктеде ол толығымен буға айналып бітеді. Мына жерде теперь ары қарай жылуды бере берсең, ол будың температурасы жоғарылай береді. Біз ол жағына есеп шығармаймыз. Біз көбінде осы жағына қарай шығарамыз, иә. Енді процесті кейін қарай кері жүргізейік болды. Допустим, 5 штрихтан 4 штрихқа. 5 штрихтан 4 штрих. 5 штрихтан 4 штрих жаңа буланудың кері процесі, ол конденсациялану деп айтылады. 5 штрихтан 4 конденсациялану. Бұл кездегі жылу, конденсацияланған кезде жылуды бөледі. Ол алдында буланғанда алған жылумен тең болады ол кәдімгі. Q4-те 5-ке тең болады. Немесе оны да RM-мен табады. RM-мен табады. Одан кейін міне 5 штрихтан 4 штрихқа келді. 4 штрихта ол толығымен бұл суға айналды. Сұйыққа айналды, иә. Енді ары қарай салқындатып берсең, 4 штрихтан 3 штрихқа дейін температурасын төмен қарай түсіре берсең, сұйық салқындай береді, салқындай береді. Ол 4 штрихтан 3 штрих міне сұйықты суыту болады. Осы кездегі ол бізге берген жылуы Q4 штрих 3 штрих деген. Ал сұйық қысып жатқан кезде бізден алған жылуға тең болады. Q3-те 4-ке. То есть ол тоже СС М дельта Т мен. Бұл жердегі С сұйықтың меншік жылу сыйымдылығы, М көбейтілген дельта Т болады, иә? Екеуі тең болады.
Одан ары карай кайтабыз. Одан ары карай температурасын азайта берсең, азайта берсең, мына процесс жүрөт. 3-тан 2-ка дейин деген. Бул жаңага катаяды, немесе кристалданат, немесе катат деген сөз, я. Катып жаткан кезде ул заттың тоже жаңага температурасы өзгермейт мен ич. Конденсацияланган кезде температурасы өзгермейт, и катып жатканда температурасы өзгермейт. Ол кезде ол жылу бөліп шығарады, я. Бұл кездегі оның бөліп шығарған жылуы 3-2 кезіндегі бөліп шығарған жылуы жаңағы Q2-3 кезіндегі балқыған кездегі алған жылуына тең болады. То есть ол да лямбда M мен анықталады. Лямбда M мен анықталады. Одан кейін ары қарай болады. Міне жерде жаңағы 2-тан 1-ға дейін. Теперь ол 2 деген нүктеде толығымен қатады ғой. Енді 2-тан 1-ға дейін қатты зат салқындайды дейін. Салқындаған кезде ол жылу бөліп шығарады. Ол бөліп шығарған жылуы алғашында қатты заттың қыздырғандағы кеткен жылуға тең болады. Q2-пен 1-тен тең болады. Q1-2-ге тең болады, иә. Немесе ол С қатты заттың жеменшік жылу сыйымдылығы M көбейтілген дельта болады дейміз. Сонда міне қарап тұрсаңыздар, мынау міне симметриялы болады. Ступенчатый жаңа пирамида болады екен, иә. Мына жағында жаңағы бұл мына жағында жылуды жұтады. Жұтады, жылуды жұтады деп жазамын мен. Жұтады. Ал мына жағында жылуды бөледі. Ол наоборот ол бізге береді, бөледі. Мына жағында жұтады, бізден алады, мына жағында бізге бөледі. Но әрбір линиядағы жұтқан және берген жылудары тең болады. Анықталатын формуласы да бірдей болады дейсіз, иә. Осыны біз еске алуымыз керек. Енді мына жерде мына бір нәрсеге тоқтала кету керек, солай ма? Вот жаңағы есепте мысалы міне бітіп тұр міне. С, лямбда, R деген нәрселерді айттық қой. С дегеніміз меншікті жылу сыйымдылық деп аталады. Меншік жылу сыйымдылық. Ол не дегенде? Меншік жылу сыйымдылық. Ол былай деңіз. Массасы 1 кг затты температурасын 1 градусқа арттыруға кеткен жылу мөлшерін айтады. Мысалы, 1 кг темірдің температурасын 20-дан 21 градусқа дейін жеткізу үшін қанша жылу кетсе, ол сол заттың меншікті жылу сыйымдылығы деп аталады. Мысалы, 4200 судың 4200, иә. 1 кг судың температурасын 1 градусқа арттыру үшін 4200 жоул энергия кетеді деңіз. Ал лямбда дегеніміз меншікті балқу жылуы. Меншікті балқу жылуы деген бүйтіп айтады. Балқу температурасындағы, мысалы жаңағы, мұз мысалы 0 градуста балқиды ғой, сонда 0 градустан мұзды жылу бере берсең, ол сразу балқиды. Сонда массасы 1 кг мұзды балқу температурасында толығымен сұйыққа айналдыру үшін кететін жылу мөлшерін айтады. Меншікті балқу жылу деп отырған сол. Ал R дегеніміз меншікті булану жылу деп айтылады. Ол тоже жаңа қайнау температурасындағы мысалы 100 градус температурадағы 1 кг суды толығымен буға айналдыруға кететін жылу мөлшерін айтады. Сонда айтады, массасы 1 кг сұйықты қайнау температурасында толығымен буға айналдыруға кететін жылу мөлшерін айтады. Сонда мысалы ең алдымен мысалы жаңағы нәрсені балқыту үшін қайтеді дегенде мысалы, иә, былай қарай бүйтіп жазатын болсақ мысалы балқытуға кететін жылу мөлшері Q. Ол ең алдымен бірінші қыздырып алады екенсің ғой. С, М, дельта тыға дейін қыздырып аласың. Одан кейін барып лямбда, М балқытасың. То есть мына берілген температурада, мына жерде дельта Т дегеніміз, ол берілген температурадан балқу температурасына дейін қыздырып аласың деген сөз. Ал балқу температурасында берілсең, сразу лямбда, М мен не бітесің, да? Ал қайнату үшін де болады. Ең алдымен қайтесің. С, сұйық, M дельта Т. Көбейтесің, қосасың R M-ге. Бұл жердегі дельта Т дегеніміз, бұл жердегі дельта Т дегеніміз. Жаңа берілген сұйықтың температурасын қайнау температурасына дейін жеткізу деген сөз болды. Солай қарай табады, иә? Түсінікті ғой бұл жер, иә, балалар. Осымен сабағымызды аяқтай тұрайық. Келесі сабаққа көшеміз қазір.